Чемпионар Лигасының финалына шыққан алғашқы команда анықталды. Қарымта ойында Бавариядан 2-3 есебімен ұтылғанына қарамастан, Каталонияның Барселонасы шешуші ойынға жолдамалы. Естеріңізге сала кетейік, Ноу Кампта өткен матчта Луис Энрике шәкірттері 3-0 есебімен ұтқан болатын. Мюнхенде пенальти есеп ашқан. Артынша Неймар 2 гол соғып Барселонаны алға шығарды. Бразилия шабуылшысына Суарес ұтымды пас шығарғанын айтқан дұрыс. Сосын Бавария қайта белсенді. Алдымен Роберт Левандовски таразы басын теңестірсе, кездесудің 74-ші минутында Томас Мюллерді мергендігімен танылды. Екінші жартылай финалдың қарымта ойыны бүгін түнде өтеді. Мадридте Реал Ювентуспен жасыл алаңға шығады.